Саламу алейкум, студенттер бүгін біз сіздерменен жиен жыраудың посханел һәм ұлытау шығармалары ақында лекциямызды оқимыз біз кеше жиен жыраудың өмірі әм дөретшілігі ақында оның толғаулары ақында лекция өткен едік ал бүгін жиен жыраудың посханел шығармасын бойынша пікірлесеміз жыраудың посханел шығармасы 1937 жылы тақта тақтакөпірдің қарауой деген жерінде тұрушы бектұрсын жыраудан садырбай мәуленов әм шәмшет қожаниязолар жазып алады бектұрсын жырау бұны бір қысы кітаптан жазып, жазыпұялап алғандығы хақында мағлұматтар береді бұл шығарманың көлемі екі мың қатардан ібараты босқане шығармасының уақиясы тарихи жетлерге қарағанда бір мың жеті жылдардағы сырдарияның төменгі жаңа жаңадария қуандария бойларында отырған қарақалпақылардың қазақ ханы ералы қанған құрғынға ұшырауы себепті ата жұртын жұрты түркістанды тасылып, көшулері хорезмге қарай баруы сөз етіледі зертлеуші артық кәрімов мейнетінде босқан ел толғауының мазмұны терең үйреніп босқан ел толғауының дүретілуі хақында жuda жақсы мағлұматтар береді посханил шығармасы қалық тілінде толғау депті, һәм әм поэма айтылады Текарында бұлар екеуі де ә, бір болып ә, жиын жыраудың посқане шығармасы толғаулы характерге ие екендігі ақында мағлұматтар беріледі шығармасында жыраудың тарихта болған уақиялар текарында дөретіледі бұл уақияларды шайыр өз көзіменен көрген болып қалықтың басына түскен босқыншылық дәуірін трагедиялық ауыр жақтайды өз көзіменен көрген шұбырысып босып кетірген аш қалықтың жолдағы ауыр азаплары шебер ашып берледі сондай ақ шығармада халық тағдырындагі дәуір хақиқатлығы айқын суретленеді мысалы қалпақ босқан ел хорезмге жетуге һәммелері будыбел ата жұрты түркістан өмірлік жайлау болмады ғарип пенен қасерге жетім менен жесірге саясын ешбір салмады деп келтіреді сондай ақ шығармада қарақалпақ халқының тарихына міллий дәстүрлеріне үрп әдетлеріне байланысын, ең жақсы пікірлер білдір, білдірілген шығарманың бірінші бөлімінде босқыншылыққа ұшыраған қалық тағдыры ашылықтан жолда өліп қалған ата аналар емізулі балалар олардың ғарға қызғынларға жем болулары көмусіз қалулары сөз етіледі осындай жағдайларда халық арасында бір бірін өлімнен аман алып қалу туысқаншылықтың көрінісі айрықша сәулеленеді ә, кейінгі Құқын, ә, шығармада сондай ақ залым әділсіздік оға да қатты қараланады бұлардың айрым ә, адамлардың дүние паразылығынан келіп шығып атырғандығы айрықша тәрбиеленеді шығарманың екінші бөлімінде болса жетім қыз мұнайымның тағдыры айрықша тілге алынады шығармада мұнайым қыз уақиясы өзі де терең адамгершілік сезімдерменен жырланады шен жыраудың мұнайымға бауырманлығы өлімге бас қосып болса да бас болса да азаптан құтылуы құтқаруы қыз намысын қорғау қаһарманлық әрекетлер шығармада сенімле суретленген сондай ақ шығармадағы шығармада ерекебай менен оның пәмсіз ұнамсыз баласының образда шебер суретленген олардың жауызлыққа ыпласлықтарға текарланған хайуанларша хәрекеттері тұрмыс менен ашып беріледі мысалы шығармада маған бер мына қызыңды хаялыққа аламан жаман болса негізі қой кейіне саламан деп келтіреді сондай ақ шығармада бұлардан басқа да уақиялар, жол азабы ашлықтан қысуметлер азап ахретлер, көрулері қалықтың ауыр трагедиялық жағдайлары шебер беріледі ал халықтың тербенбес айтпас деген атауларға келіп қоныс басқанлары тұрмыс тірішілігі балықшылықпенен күн көруі Мехрибанлық бір біреуге болған құрмет ізет адамгершілік ауызбіршілік паселетлері шебер суретленеді сондай ақ жиен жыраудың бұнан басқа да бізге тау шығармасы жетіп келген бұл толғау 1959 жылы қияс зеніптан жазып алады қияс қайрат зеніп бұл хақында біраз ә... ә... мағылматлар береді бұл шығарманы қияс қайрат зеніп 1932 жылы қара отыз районындағы Нөпірдеген деген ауылында тұрушы исмамыт ұлынан ұлының қысы кітапларынан жазып алғанлығы ақында айтады қанылы сұлтанларынан тәуке қарағалпақларға ұлы тау деген жерді жайлауға рұқсат береді бұл жер сырдарияның орта тарепінде болып ұсы жерден ташкентке қытайға қазанға москваға жол өтетұғын болған қарақалпақтар ұсы үлкен каруан жолдан бажы пұл болған бұлар бір мың жеті жүз жиырма жылы жұңғар қазақларға жасаған топылыс уақытында үзіліске түсетұғындығы хақында айтып өтіледі бұндан соңғы дәуірде да қазақ ханы абылқайыр хан бір мың жылы сырдария бойында отырған қарақалпақтарға шабуыл жасағанлығы олардың мал мүлкін талан тараж етіп алғандығы хақында да осы шығармада көруімізге болады ұсы шабуыл нәтижесінде қарақалпақтар жоғарыға қарағалпақларға, әм, көпшілігі төменгі қарақалпақтарға ә, бөлініп жаңа дария бойына айырмалары қарезін трферге қарай көшу